Казахский язык по методу Пимслера. 6-й урок. Алтыншы сабақ. Инна у подъезда встретила бабушку подруги. Послушайте их беседу. Сәлеметсіз бе, әже? Инна, қызым, қалың қалай? Рахмет, әже. Жақсы. Денсаулығыңыз қалай? Құдайға шүкір. Бүгін саған демалыс па? Иә, дүкеннен келе жатырмын. Мен де дүкенге бара жатырмын. Сүт алайын деп едім. Сүт бар ма? Сүт те, айран да бар. Рахмет, қызым. Сау бол. Сау болыңыз. В этом разговоре вы несколько раз слышали слово «сүт», которое означает «молоко». Слушайте еще раз эти предложения. Сүт алайын деп едім. Сүт бар ма? Сүт те, айран да бар. Вы пришли в магазин и хотите купить молоко. Сүт алайын деп едім. Скажите: я хотел бы купить. Алайын деп едім. Сейчас скажите: я хотела бы купить молоко. Сүт алайын деп едім. Скажите: я хотела бы купить кефир. Айран алайын деп едім. Повторите еще раз, стараясь точно копировать произношение диктора. Айран алайын деп едім. Айран алайын деп едім. Как вы заметили, если хотите купить что-то, то вы используете фразу «алайын деп едім». Слушайте и повторяйте. Сүт алайын деп едім. Айран алайын деп едім. Обратите внимание, что здесь мы используем короткий вариант слова «купить» – «сатып алу». В разговорной речи вместо «сатып алу» часто употребляется сокращенная форма «алу». Слушайте и повторяйте обе формы вместе. Сатып алайын деп едім. Алайын деп едім. Скажите: я хотела бы купить машину. Машина сатып алайын деп едім. Используя сокращенную форму, скажите еще раз: я хотела бы купить машину. Машина алайын деп едім. В дальнейшем используйте сокращенную форму «алу», если только не хотите подчеркивать необходимость покупки. Скажите: я хотел бы купить молоко, кефир, чай, воду. Сүт алайын деп едім.
Айран алайын деп едім. Шай алайын деп едім. Су алайын деп едім. А теперь спросите у продавца, есть ли молоко. Сүт бар ма? Спросите, кофе есть? Кофе бар ма? Отвечайте. Да, есть. Я, бар. Спросите, кефир есть? Айран бар ма? Дайте положительный ответ. Я, бар. Дайте отрицательный ответ. Сегодня кефира нет. Бүгін айран жоқ. Слушайте и повторяйте. Бүгін. Сегодня. Айран. Кефир. Жоқ. Нет. Повторите это еще. Бүгін айран жоқ. Бүгін айран жоқ. Слушайте и повторяйте эти слова. Есть. Бар. Нет. Жоқ. Как вы заметили, стоит вам к концу предложения добавить ма, ме, па, пе, и вы уже задали вопрос. Слушайте и повторяйте. Сүт бар ма? Айран бар ма? Спросите у коллеги. Сегодня у тебя выходной? Бүгін сенде демалыс па? Как сказать «сегодня выходной»? Бүгін демалыс. А теперь спросите. Сегодня выходной? Бүгін демалыс па? Спросите. Сегодня рабочий день? Бүгін жұмыс па? Давайте еще раз прослушаем начало диалога. Сәлеметсіз бе, әже? Инна, қызым, қалың қалай? Рахмет, әже. Жақсы. Денсаулығыңыз қалай? Құдайға шүкір. Бүгін саған демалыс па? Бабушка спрашивает. Инна, сегодня у тебя выходной? Инна, бүгін саған демалыс па? Инна отвечает. Да, я иду из магазина. Я дүкеннен келе жатырмын.
Обратите внимание на порядок слов. Дословно вы говорите: «Да, из магазина иду я». Скажите еще раз: «Я иду из магазина». Дүкеннен келе жатырмын. Скажите еще раз: «Я иду из магазина». Дүкеннен келе жатырмын. Начнем со слова «магазин». Слушайте и повторяйте. Дүкен. Дүкен. Обратите внимание на изменение места ударения в зависимости от изменения формы слова. Из магазина. Дүкеннен. Слушайте и повторяйте фразу, которая означает «я иду». Келе жатырмын. А теперь из магазина. Дүкеннен. Скажите еще раз. Да, я иду из магазина. Я дүкеннен келе жатырмын. А теперь скажите, что вы тоже идете в магазин. Мен де дүкенге бара жатырмын. Помните, как нужно сказать по-казахски «я тоже». Мен де. Ты тоже. Сен де. Скажите еще раз. Я тоже иду в магазин. Мен де дүкенге бара жатырмын. Скажите, молоко есть, а кефира нет. Сүт бар, айран жоқ. А теперь скажите, есть и молоко, и кефир. Сүт те, айран да бар. А если вы хотите сказать, что хотите выпить кофе, кофе ішейін деп едім. Скажите, я хочу выпить воду. Су ішейін деп едім. Слушайте и повторяйте. Кофе ішейін деп едім. Шай ішейін деп едім. Су ішейін деп едім. Обратите внимание на конструкцию. Я хотел бы. Сейчас скажите. Я хотела бы что-нибудь поесть. Только слушайте. Бір нәрсе жейін деп едім. Бір нәрсе жейін деп едім. Скажите, я хотела бы поесть. Жейін деп едім. Слушайте и повторяйте. Что-нибудь. Бір нәрсе. Скажите еще раз. Бір нәрсе.
Скажите, я хотела бы поесть. Жейін деп едім. Повторяйте вслед за диктором, стараясь точно копировать его произношение. Бір нәрсе жейін деп едім. Бір нәрсе жейін деп едім. Итак, как вы скажете, если хотите выпить кофе? Кофе ішейін деп едім. А если вы хотите воды? Су ішейін деп едім. Хотите выпить молоко? Сүт ішейін деп едім. Я хотел бы выпить кефир. Айран ішейін деп едім. Как сказать подруге, что вы хотите пить чай? Шай ішейін деп едім. А как сказать, я хотела бы что-нибудь поесть? Бір нәрсе жейін деп едім. Помните, как нужно ответить по-казахски на вопрос «Қалың қалай?». Отвечаем. Все хорошо, спасибо. Бәрі жақсы, рахмет. Спасибо, хорошо. Рахмет, жақсы. Неплохо, не жалуюсь. Жаман емес. Слава Богу, хорошо. Құдайға шүкір, жақсы. А иногда мы говорим потихоньку. Ақырындап. Слушайте и повторяйте все виды ответа. Бәрі жақсы, рахмет. Рахмет, жақсы. Жаман емес. Ақырындап. Құдайға шүкір. Спросите, как ваше здоровье? Денсаулығыңыз қалай? Спросите у своей знакомой, как она поживает, как ее здоровье. Қалыңыз қалай? Денсаулығыңыз қалай? Она отвечает: слава Богу, хорошо. Құдайға шүкір, жақсы. Прослушайте. Құдайға шүкір, жақсы. Еще раз скажите. Потихоньку. Ақырындап. А теперь спросите. А как сам? Өзіңше. Отвечайте. Спасибо, неплохо. Рахмет, жаман емес. В конце диалога бабушка говорит: спасибо, дочка, до свидания. Рахмет, қызым, сау бол. Инна отвечает: сау болыңыз. Постарайтесь их запомнить.
До свидания. Сау бол. И вежливая форма сау болыңыз. Послушайте беседу и запомните фразы, которые помогут вам поговорить на казахском. Сәлеметсіз бе, әже? Инна, қызым, қалың қалай? Рахмет, әже. Жақсы. Денсаулығыңыз қалай? Құдайға шүкір. Бүгін саған демалыс па? Иә, дүкеннен келе жатырмын. Мен де дүкенге бара жатырмын. Сүт алайын деп едім. Сүт бар ма? Сүт те, айран да бар. Рахмет, қызым. Сау бол. Сау болыңыз. Сейчас вы уже немного понимаете по-казахски. Не переживайте, если иногда делаете ошибки. Все, что вы учили сегодня, будет повторяться в следующих уроках. Если вы овладели материалом примерно на 80%, то можете переходить к следующему уроку. Если нет, найдите 20 минут, чтобы повторить этот урок еще раз. Конец 6-го урока.